Бір рахмет. Және де біздің ақпараттық серіктестеріміз бұл Қазақстан Тараз телеарнасы және Знамя труда газета. Егер де біздің ойындарымызды теледидардан көрмесе ел, газеттен оқымаса, онда неге ойнап жатырмыз деген суық сұрақ туындайтын. Өйткені кезінде Қазақ КВН жүріп жатқан кезде біз тек қана осы келген жастар, студенттер ғана көретін, ал қалған Тараздың халқы, жұртшылығы КВН болып жатыр ма, болып жатқан жоқ па, оны білмейтін. Мінекей, Қазақстан Тараз телеарнасына мыңда бір рахмет айта отыра, мінекей, бүкіл Жамбыл облысы, түкпір-түкпір ауылдардан, егер де жаңағындай неше түрлі теледидар қосып алған жігіттер басқа облыстарда да көріп жатыр. Сол үшін біздің мына Қазақстан Тараз телеарнасына мыңда бір рахмет айтқымыз келіп отыр. Ал біз сәлемдесуімізді жалғастырамыз. Келесі кезекте Тараз мемлекеттік университетінің Мачо Мучачо КВН командасы. Сәлем дедік біздер сұлу қыздарға, қалайсыңдар дедік тағы ұлдарға. Шықтық міне бүгін біздер сахнаға, көрермендер қайда, шапалақ қайда? О, мачола! All that I have is all that you've given me. Сәлем, достар! Алдарыңызда ақтық мәреде Жүре бер. Мачо Мучачо Жүре бер, КВН жүре бер. командасы. Дайыр. Абайла, абайла. Жүре бер. Тағы да құрт. Жүре бер. Жаным сол. Жүре бер. Аха, аха. Бол, бол, тоқта, тоқта. Е, Колобок, Не? әп әдемі бастадық. Я? Неге бәрін құртып жатсың сен? Мен не істедім? Бұл суретті соңғы өлеңнен алып шығасың ғой сен. Әлі емес па не? Бұл жерде емес, алып кет. Қазір емес па не мынасы? Қазір емес. Тамаққа дәм беретін Аралдың ащы тұздары, біздерге қолдау беретін Тараздың сұлу қыздары, қалайсыңдар? Сонымен, достар, жасы 40-қа келіп ұзатылып жатқан қыз. Артыңа қарама, қызым, артыңа қарама. Баласын баласы әкетіп барады. Мұңайып нетесің, сен бүгін ұшасың, кетесің. Көкешім, әкеңнен әкеңе жетесің. Әкетай! Құра, құра, құра! Я, достар, жаз кеп қалды, күн ыстық, бәріміз сықтап отырмыз, мен де сықтап отырмын. Ол ештеңке емес, мектепке қайта оралайық. Биология пәнінде болған жағдай. Ей, Дайыр, не болды? 73-ші бет таш. 73. 73. Ғалия, 73-ші бет тасшы. Қазір, қазір. Ей, неменеге сонша шулап жатсыңдар? Апай, Не? 73-ші бетті ашыңызшы. Ой, ол онша емес, 98-ші бетті ашсам, бұдан да қатты күлесің. Я, достар, осы уақыттарда ҰБТ деген әңгіме көп болып жатыр. Сонымен, ҰБТ тапсырып жатқан мектеп оқушыларының көңіл күйі қалай болады екен, көреміз. Тапсырдым. Өттің бе? Өттім. Құттықтаймын, жарайсың. Жігіттердің бәрін жина. Жинаймыз. Кешкі қарай кафеге кетеміз. Арақ, шарап, жуамыз, жігіттер. Қыдырамыз ба? Кеттік, жігіттер. Досым ау, Елдос, не болды? Өтпей қалдым. Ей, ештеңе кетпе, бауырым. Кеттік бізбен бірге кафеге. Арақ, шарап, сенің көңілін көтереміз, досым ау, Жүр, иә. кеттік. Қағаз бен қалам тастап беріңдерші. Мазақ қылып тұрсыңдар ма, нормально берсеңдерші. Құрметті анашым. Е, бауырым ау, не істеп жатсың? Е, сен жас бала емессің ғой. Сенің өмірің алда, өз өміріңе балта шаппасай, әскерге барасың әлі. Жоқ, Дайыр, Біз ішуге кетіп бара жатырмыз ба? Иә. Анашым, кілт Райыпке үйінде жүріңдер. Иә, достар, байқап тұрғандай, күн ыстық. Менің киімім бара бара қысқарып бара жатыр. Сізге күлкілі шығар, бірақ маған уайым, ойын соңынан қалай жетеміз? Ол ештеңе емес, сонымен, достар, шахмат ойынына қатты беріліп кеткен жігіт. Жатыңдар, жатыңдар, бұл тонау, жатыңдар, жатыңдар, тез жатыңдар, тонау, жатыңдар. Сонымен, достар, Тараз қаласында ең беделді суретші ағамыз өз наразылығын білдіру үстінде. Миллион, миллион, миллион гүл қайда? Сұлулап суретін сап берсем болмай ма? Ассалаумағалейкум, аға. Уағалейкум ассалам. Қандай наразылығыңыз бар? Мен сіздердің салған суреттеріңізге дым көңілім толмайды. Неге? Мысалға, мынау қандай сурет? Бұл картадағы валет қарға. Ал негізінде валет қарға деген мынандай болу керек. Бізде, мысалға, картада 10 түйе бар, мысалға. 10 түйе деген ондай емес, 10 түйе деген мынандай болу керек. Бұл сурет ұнамаса, біздің өзіміздің ең мақтанатын, ең сүйікті суретіміз мынау. Мынау ма? Иә. Айналайын ау, сендердің мынау суреттерінен кейін Тараздың жігіттері не істеген білесің ба? Не істеді? Мынаны істеді. Ал мынау суреттің дым қасы жоқ қой. Не мағына береді мынау сурет? Бұл жүргізуші Руслан аға дене шынықтыру залында. Ей! Ол онша емес. Жүр, қаз аралқасының суретін көрсетемін. Құрметті көрермендер, мына біздің соңғы әзілдің алдында бір әзіл. Білмеймін мен, соңғы әзілде қалай кездесеміз. Ол ештеңе емес, ҰБТ тапсырып жатқан мектеп оқушыларына көмектесуге келген мұғалім. Ал, құрметті оқушылар, 11 жыл бойы жиған терген білімдеріңді осы жерде дәлелдеңдер. Дәлде, дәлде. Саламатсыз, әпке. Саламатсыз. Мынау оқушылар менің мектебім оқушылары еді. Иә. Бұлар медкомиссияда көз дәрігерінен тексерілген жоқ. Тексеріп алсам бола ма? Тез, тез болыңдар. Қараңдар. 1 А, 1 А, 2 Б, 2 Б, 3 С. Не дейсің? Мынау қандай әріп? Ш, Ш, Ш. Мынау қандай әріп? Б, Б, Б. Апай, бір А дедіңіз ба, Б дедіңіз ба? А? Саламатсыңдар ма, балалар? Бүгіннен бастап ҰБТ-да жаңа заң ашылды. Енді ҰБТ-ны жазбаша емес, ауызша орындаймыз. Қалай? Ауызша. Болашақ жоқ сенен, мә. Құрметті достар, мен мына жақтамын. Шыны керек, шығуға ұялып тұрмын да. Ауруханада болған жағдай көре салайық. Хоп, ша, ла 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 ла. Хоп, ша, ла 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 ли ли. Номер 1, 2, 3. Бамайым. Жүр дейміз саған. Болды. Жүр, дәрігерге тексереміз. Аумайды. Саламатсыз, ағай. Саламатсыз Сіз ба? дәрігерсіз ғой. Дәрігермін. Мына балам түс алып жүр, тексеріп беріңізші. Емдейміз, Алмайды. емдейміз, Тұр емдейміз, мына. келіңіз, тексереміз. Балақай, тісің ауыра ма? Тісің ауыра ма деймін? Қазір тексереміз, уайымдама. Айналайын. Мынау кім? Үйдегілердің А, тісі бұл емес деп па? тастап жүрген қара. Сонша жылап едің. Бұл да емес. А, міне. Тіс, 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 тіс. Аузыңды аш. Аш деймін. Аш деймін. Бәрекелді. Бір тісін емдедік, енді қалған 31 тіс қалды. Отыр, балқай, артқа. Аға, Отыр, жақсылап емдеп аузыңды беріңізші. қаттырақ аш. Балаңыздың тісін емдедік. Аузында бірде бір құрттан тіс қалған жоқ, міне. Балам тістерін ауырмай ма? Ауыратын тіс қалған жоқ қой сізде қазір. достар, Жүре бер. алдарыңызда өз өнерін көрсеткен Жүре бер. Дайыр, қарашы. Жүре бер. Абайла, абайла. Абайла. Болды, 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 болды. Е, досым ау, Ау. Сен тағы да бәрін құрттың, білесің ба? Не істедім мен? Бұл суретті негізінде үй тапсырмасын алып шығу керексің сен. Әлі емес па, не? Әлі емес, алып кет. Қалдыра берейін. Қалдырмаймыз, алып кет деймін. Қалдыра берейінші. Қалдырмаймыз, алып кет. Елбасы қалдырған адамды біз қалай алып кетеміз? Қалай берсін? Жігіттер, естерінде ма? Жылдың басында біз топ болып құрылғанда біздің бар арман тілегіміз ақтық мәреге өту емес пе еді? Міне, біз ақтық мәредеміз. Арман тілегіміз орындалды.